Жастар не дейт, қайда ұмтылат? Дәл осы сауалдарға Шымкентте тұңғыш ұйымдастырылған жастар форумында жауап ізделді. Жиында 3-ші мегаполистің белсенді тобы бас қосты. Қала жастарын дамытудың 2019-2020 жылдарға арналған жол картасы қоса аталданды. Түрлі сала үздіктері білгенмен бөлісіп, форум коммуникациялық алаңға айналды. Мегаполис болғалы тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған жастар форумына 700-ден астам қатысушы келіп отыр. Жалпы форумның көздегені өз кәсібінің мамандарына жастарға белгілі бір дағды қалыптастыру. Ресми дерекке сүйенсек, Шымкентте 250 мың жас бар. Бұл дегеніміз тұрғындардың 25%. Ал олардың күні бүгін бос уақытын қалай өткізіп жүргені толғандыруы тиіс. Осы орайда қалалық балалар, отбасы және жастар істері жөніндегі басқарма, кәсіби мамандар мен жас өрендерді бір арнада тоғыстырды. Өзекті тақырыптар шеңберінде форум қатысушылары 5 бөлім бойынша танымал тұлғалардан дәріс тыңдады. Мысалы, бізде арнайы меморандумдар жасақталады. Сол ол профессионал деген жоба арқылы іске асатын болады. Біз жастарды, студенттерді Шымкент қаласында орналасқан топ ең мықты деген, ең үздік деген 100 мекемеге жіберетін боламыз. Олар ол жақтан тағылымдамадан, яғни стажировкадан өтетін болады. Яғни олар өз күшін сол жерде сынайды. Шын мәнінде мен білікті маман екенімді тексере аламын. Ол жерде менің біліктілігім жетеді ме, жетпейді ме, біз тегін ұйымдастырып береміз. 2019 жастар жылы елбасы бекіткен бұл шешім болашаққа құйылған капитал. Олардың кәсіби іскерлік байланысын ілгерілетіп, бұқаралық спортты дамытуға үндеу керек. Салам айталмандары осылай дейді. Айтады ғой қазақта, ерім дейтін елім болмаса, елім дейтін ерім қайдан болсын деген секілді, сол тұлғаларды еліп, осындай ордаға шақырып, сонымен ақылдасып, содан үгіт насихаттап, содан ақыл тыңдап отқан жастарға ойлаймын ертең үлкен болашағы болады деген ойдамын. Нұрлыбек Әбілкәрім студент, қоғам белсендісі. Форум әсіресе жетістікке жетуге талпынғандарға тың мүмкіндік беретінін айтады. Жиында сөз алған спикерлердің түйгені мақсатқа жылдам жетудің бағыты. Нұрлыбек мұндай тиімді тәсілді кәдеге жаратпақ ниетте. Бұл бізге деген, қалайша айтқанда, тәжірибені қиындықсыз алу. Себебі ол кісілер қаншама тәжірибені, қаншама уақытты осы тәжірибені алу үшін қаншама уақытты өткізді. Соны енді бізге оңай жолын ұсынып жатыр. Оңай жол. Біз соны пайдалануымыз керек. Мегаполистегі жастардың жиыны дәстүрге айналып, келер жылы TEDx форматқа ұласпақ. Дана Мырзахадыр, Абай Құралбаев, Нұржан Ақжолов, Тұран Ньюс.